Söz sonunda aytarımız bağırlar. Biz Okaşa Ata'nın basındağı quduq jaylı aytkan bolatınbız. Kibir adamlar tırsına tüsünü jatır. Kibir adamlar dälilge kanagattanbay karşı pikirinde bildirip jatır. Sol nerse türtkü boldu. Osı quduqtın basındağı şırakçılar burnundan endi ağız kele jatır goy uaqt-uaqtmen. Sol şırakçılardın sözlerin internetten 3-4 өнүңкүн тыңдап чыктым. Ай басынан аягына дейин осы тарыхты калай айткандарын. Караңызчы, биринчиси айтат. Энди тарыхты билетин адам го энди ал кишилер энди айтысына караганда. Бир шырақчы айтат. Бул Укаша ата не казак, не өзбек болгон болуу мүмкүн дейт. Жана ал сахаба болгон болуу мүмкүн дейт. Мүмкүн дейт. Экинчиде де. Беткен ал Peygamberga hizmet kılgan deydi. Peygamberin qasında jürüp soqısqan deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 6-cı asırda dünyaya kelgen bolsa suraq payda bolat. Ol waqtta bizde qazaq, özbek dep bölünetin bedik jäne arab ülkesinde qazaq bar ma edi. Ne bolmasa qazaq özbek 6-cı asırda Arabiyaga bargan bedi. Nakta jana kay kitapta aytılgan osu nerselerde tüsünsek dürüst bolar edi. Jäne ol sol paygambarga hizmet kılıp paygambar kaytıs bolgandan keyin deydi. Bırak jana İslam tarihini aralastırıp aytat. Abu Bakırdın uaktında deydi. Ol kisi din taratıp osu jaka kelgen deydi. Sol Kentau jakta aytıp jatır, Türkistan jakta. Jäne osu jerde İslam dinin taratkan deydi. Бирок биз ислам динин өзүбүз жетип түшүнбөй жатırmız. Сол кишилердин тараткан ислам динин дүрүс түшүнсөк, биз бир Алладан сурау деген нерсени миндеттүү түрдө түшүнгөн болар экен. Сөйтүп адамдар аны диндин душмандары деп коёт. Диндин душмандары дейт. Ол адамды көзүн куртпакчы болгон, бирок ол не деп не болгон дейди? Кызык-кызык сөздөр айтат. Ол сууга салса батпайтын, отка салса жанбайтын. Атса оқ өтпейтін адам болған дейді. Бірақ оны сол жаңа құдықтың маңында, сол жақын арада өлтірген дегенмен. Таң намазының уақытында намаз оқып тұрған кезінде дейді. Намаз оқыған екен тағы ол кісі. Сөйтіп басын шапқан кезінде басы қаны 23 метрге шейін шашыраған дейді. Сонда осы жерден түсінгеніміз ол кісінің айтуы бойынша Укаша ата сол жерде қайтыс болған. Сөйтіп қаны 23 метр жерге шашыраған. Басы дымалап қашып кеткен дейді. Оны қуып барған кезінде ол құдыққа сүңгіп кеткен, адамдар түскен кезінде құдықтан бас Меккеге қарай ағып бара жатқанын көрген дейді. Жаңағы тағы айтылған сөздер көп, не дейді, ол пайғамбардың қасында жерленсем деп армандаған дейді. Бірақ қажекелер, қараңызшы қандай сөздер айтылып жатыр. Мүмкін солай болған болуы мүмкін деген нәрселермен. Және ол кісі айтады, енді бұл жерден судың шығуы шықпауы ол адамның күнәсіне байланысты, күнәсі қаншалықты бар жоқ, соған байланысты су шығады дейді. Екінші шырақшы айтады, бұл Укаша сол пайғамбар шыққан жақта, сол мекендерде өмір сүрген адам, әкесі діндар болған оның, сөйтіп пайғамбар келетінін айтып кеткен адам, сәлем айтып кеткен адам, пайғамбар келген кезде Укаша барып иман келтірген және әкесінің сәлемін айтқанын сөйтіп сол пайғамбарға қызмет қылған дейді. Кейін осы жаққа келіп, осы жерде қайтыс болған деп ары қарай жаңағы оқиға жалғасып, оның басын шапқан, оның басы сондай нәрселер болған деп айтады. Ол айтады, бұл құдықтан шыққан судың адамның күнәсіне басқа нәрсесіне қатысы жоқ, ол әркімнің несібесіне қарай болатын нәрсе. Су шықпай қалса, өкінетін ештемесі жоқ дейді. Енді сөзді ұзақ қылмайық. Үшінші шырақшын айтсаңыз, үшіншісі айтады. Жалпы бұл айтылып жатқандар не? Болжам. Енді бізге жаңа пікір айтып жатқан кісілер айтады. Сендер араб құлдар дейді. Араб құлдар. Сонда біздің аталарымызды жоқ демекшісіңдер ме деген кісілерге бірінші жауап. Егер де сіз ол кісіні өзіңіздің атаңыз деп санаған күніңізде де, Укаша ата араб еді ғой. Араб еді. Біз оны дәлелдерді айтқан болатынбыз, түсінікті болсын тағы да айтайық қайтыс болған жерін, оны дәлел ретінде. Ол кісі Кентауда қайтыс болмаған. Ол кісі Меккеде
туулган, 21 жашында иман келтирген. Сөйтүп сол жерде көп согуштарга катышкан жана не дейди? Хаджаздын Нажд деген жеринде согушта кайтыш болгон. Нажд деген жерди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ал жер жайлы жакшы эмес сөздөр айткан жер өзү. Ал жерден осы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кайтыш болгондон кийин Тулайха ибн Хайлид деген адам негизи мусулман болгондон кийин диннен кайтып мен пайгамбармын деген адам. Сөйтүп сол адамдарга каршы согушады мусулмандар. Жылы мен айтайын. Хиджридин 11-12 жылдарында сол Нажд өлкөсүндө Укаша радиллаху анху касында Сабит деген сахаба экеби барлоого барып, жаңагы кафирлердин колунда диннен кайткандардын колунда шахид болуп каза болгон. Энди бул нерсени энди жаңа ауызша айткан эртеги эмес бул. Муну эгерде кимде-ким текшерем дейтин болса, мусулмандыктан кабары болатын адамдар болатын болса, Ибнул Хаджар Асқалани деген өтө жаңагы исламда мойындайтын, ол кісінің дұрыс екенін мойындайтын ғалым кісі бар. Сол кісінің Ибнул Хаджар Асқаланидің кітабы бар, мен мұны әти атында жаздым. Әл-Исабати фи тамизи сахабати деген арабшасын жазып алдым. Осындай кітапта Укаша атамыздың радиллаху анхудың бүкіл өмір баяндары толық жазылған. Екіншісі Ибнул Атир деген сенімді кісі бар. Ол кісінің де жазған кітабы бар. Ати атын айтып кетіп жатырмын. Тексерем деген кісілер болатын болса, Устул Ғабати фи Ма'рифати Сахабати деген кітабында жазылған. Енді бауырлар, ойлаңызшы. Біздің айтып жатқанымыз ешкімге ол жердің суын қызғанып жатқан жоқпыз. Күнәға батып қалмайықшы. Аллаға серік қосып қоймайықшы деген мақсатта ғана айтып жатырмыз. Неге бізге ренжиді адамдар? Қарашы, бір кісілер айтып жатыр, ол жерде ешқандай қасиет бар деп ешкім айтқан жоқ. Біз суы пайдалы деп емдікке барамыз дейді. Бірақ Сарағашта да су бар, емдік су. Бірақ ол жерде ешкім әуле, тылсым күш бар деп айтып жатқан жоқ қой. Егер адамдар дәл солай барып суын ішіп кетіп жатса, еш нәрсе емес. Жоқ, адамдар ол жерге барып, жаңағы бейне роликтерін көрсеңіз, сол жерге барып әйелім босанды, сол жерге барып балам бақытты болып кетті, сол жерге барып балам оқуға түсіп кетті, балам жарыстан орындалды, сол жерге барғаннан кейін бақытты болып кеттім деген нәрселер, сол жерге барғаннан кейін жолым ашылды. Шырақшылардың да айтып жатқандары бұл жерде тылсым күш бар дейді. Бұл адамдар ол жерге тек денсаулық үшін деп барып жатқан жоқ, кәдімгі құлшылық ретінде барып жатыр. Бауырлар, енді қараңызшы. Біріншіден Укаша атамыздың енді ақылы бар адамға қай жерде екенін дәлелімен айтып бердік. Сұрақшылардың айтқан